жүрегімнің түбіне терең бойла. Абай, керені уақылда әзілге орын жоқ. Шекспир, бас асауға жез ноқта. Әуезов, елде жоқ рух, ақын сөзіне қайдан келсін. Байтұрсынұлы. Оның бойы 1 метр 67 сантиметр болған. Сондықтан әскерге жазған өтініші өтпей қалады. Бірақ әскери адам болу оның ең үлкен арман еді. Ол 17 жасында мектепті тастап, банкте қызмет атқарады. Сол жасында тап-тамаша өлең жазып, тәп-тәуір сурет салатын. 1918 жылы ол өз арманын орындайды. Әскери ұшқыш болады. Бүгін біз Америка жазушысы Уильям Кадберт Фолкнер туралы айтамыз. Ол әскери киім киіп ұшқыш болғанда соғыс аяқталған еді. Оқ-дәрінің иісін ескемей 6 айдан соң еліне оралды. Ол жұмыс орнын жиі ауыстыратын. Фолкнер Миссисипи университетіне оқуға түскенімен 1920 жылы оны тастап Нью-Йоркке кетеді. Кейін Оксфордта пошташы болып жұмыс жасайды. Ол бұл қалада кітап сатушы да болып көрген. 1925 жылы Фолкнер Шервуд Андерсонмен танысады. Бұл бір тарихи таныстық еді. Себебі ақын Фолкнерді проза жазуға баулыған Шервуд еді. Шервуд Андерсон Фолкнерге ғана емес, кезінде Эрнест Хемингуэйге де ақыл қосқан жазушы еді. 1926 жылы Фолкнердің «Жауынгер хаты» деген романы басылып шығады. Осы еңбектің жарыққа шығуына Андерсонның ықпалы болды. Ұстаз Шервуд Фолкнерді тереңдікке үйретті. Американың басқа қиырын былай қойғанда Фолкнердің өзі шыққан оңтүстік аймағына ерекше мән беретіні содан. Қиялдан әлем жасамай, бала кезден өзің көріп зерделеп, көкейге түйіп өскен оқиғаларды көркем шығармаға айналдыру керек екенін Фолкнер осы кезде әбден түсінген. «Шыбындар» деген атпен шыққан кітабы жазушыға сәттілік әкелмеді. Шығармашылық адамнан тиянақты болуы талап етеді. Сен ауылдың жігітсің ғой. Сен бір ғана Миссисипи штатындағы аймақтансың. Осының өзін жаз. Ол да Америка. Барыңды салып жаз. Шервуд Андерсон. Бірақ оның 1924 жылы басылып шыққан «Мәрмәр фаун» деп аталатын өлеңдер жинағына француз символизмнің лебесетін. Ақының лирикалық қаһарманы да тым тәкаппар еді. Жазушы шығармашылығын зерттеген ғалымдар Фолкнерді биіктетіп тұрған артықшылық оның барын салып Америка әдебиетін жасауы деп есептейді. 1926 жылы Уильям жүк кемесіне жайғасып Еуропаны аралайды. Сапардан соң «Шу мен Хахар» романы жарыққа шықты. Жазушының атағын аспандатқан шығарма дәл осы еңбек еді. Фолкнер біздің ғасыр әдебиетіндегі үлкен фигура. 20-шы ғасырдың үлкен тұлғасы. Фолкнер алып. Бұл сөзден айну мүмкін емес. Ол өзі туралы аңыз ойлап тапқан дұнататын. Тіпті соғыс аяқталып кеткен соң бірақ әскери ұшқыш болғанымен оның соғыста жараланған ұшқыш туралы әңгімесі бар. Бірақ оның балалық шағы аңызға толы болатын. Уильям Фолкнер 1897 жылы 25-ші қыркүйекте Миссисипи штатында дүниеге келген. Әлемге әйгілі боп кетпесе де оның атасы Уильям Фолкнер «Мемфистегі ағыраушан» деген роман жазған. Бұл романның әрбір жолын бала Фолкнер жаттап алғанды құп көретін. Жазушының әкесі Мари Кадберт пен шешесі Мод Батлер тұңғышылдарының есімін сол жазушы атасының құрметіне қойған еді. Жазушының балалық шағы мейірімге толы болды. Бауырларымен бірге тайға мініп жарысатын. Олар әріп танымай, жылқының жалына жармасты. Әжесі мен анасы оны өнерге баулыды. Ал әкесі балық аулауға ертіп кететін. Фолкнер өзін баптап күтетін қара нәсілді әйелді қатты құрметтейтін. Тіпті оның образын атақты «Шу мен Хахар» романына енгізген. 20-шы ғасырдың басы. Ат көлікті автомобиль алмастыра бастаған шақта Фолкнердің әкесінің жағдайына шарлай бастайды. Фолкнер жеткіншек кезінде көбіне жалғыз қалғанды құп санайтын. 13 жасында жазушы Эстел Олдхэм атты қызға
ғашық болып, оған арнап өлең жаза бастайды. Өзіндегі өлеңге деген қабілетті ол осы сезім арқылы аңғарса керек. Оңтүстік аймақтан кезіктірген хас сұлуды жазушы өмір бойы муза тұтты. Бірақ Эстел тұрмысқа шығып кетеді. 1918 жылы жазушының алдартына қарамай, туған жерден жыраққа кетіп, ұшқыш болатыны содан. Латын Америка әдебиеті Фолкнерге қарыздар. Латын Америка әдебиетінің дүркіреуіне себепші болғандардың бірі де Фолкнер. Габриэль Гарсия Маркес. Юкнапатофа қаласы туралы естіп едіңіз? Әрине, Фолкнердің шығармасымен таныс оқырман бұл қаланың қайда орналасқанын жақсы біледі. Юкнапатофа Фолкнердің өзі ойлап тапқан қала. Жазушының «Шаң басқан жалаулар» деп аталатын романындағы кеңістік. Бұл романды сыншылар қауымы өте жақсы қабылдады. Сондықтан жазушы сериалды романдар жазды. Алайда бұл еңбектер жазушының бағын аша алмады. Дегенмен «Юкнапатофа» мағынасыз сөз емес. Көне үндістердің тілінде бұл сөз «өзенді алқап» деген мағына беретін. 1927 жылы баспалар оның қол жазбасын қайтарып берді. Роман қалың оқырманға ұсынуға жарамсыз, бірақ бұл өз жазушының бетін қайтар алмады. Қайта ол өзін қайрай түсті де шедевр жасап шықты. Оның бағын шу мен қақар ашты. Бабы кеп тұрған жазушы бағы жанғанда да қарап отырмады. Тамыздағы сәулелер, қасиетті орда, жеңілмегендер, жабайы пальмасынды шығармаларды бірінен соң бірін жазды. Я, ол көп жазатын, қалам суытпа еңбектенетін. Бірнеше жылдың ішінде оны Еуропа оқитын болды. Француздар шу мен қаһардан бөлек оның өлеңдерін де өз тіліне аударды. Әдебиетке жаңалық келді деп бағалады. Фолкнердің уақыт пен кеңістігі өзіне дейінгі жазылған шығармалардан бөлек еді. Шу мен қаһар туралы айтқанда біз Уильям Шекспирді ойғаламыз. Ағылшын драматургының «Макбет» деген пьесасы бар. Сондағы бір монологтағы метафора Фолкнердің романына қойылған. Өмір мағынасы шу мен заға толы оқиғаны баяндап отырған бір нақұрыстың әңгімесі ғана. Уильям Шекспир. Фолкнердің романын да нақұрыс әңгімелеп отыр. Оның аты Бенджамин. Ол үшін уақыт туралы түсінік жоқ. Уақыт тоқтаған. Ол үшін өткен шақта жоқ. Оның жүйке саурат. Қызық кейіпкер. Адам өзінің өткен шағын тұтасымен жоғалтып жібер алмайды ғой. Ол үшін бенш секілді нақұрыс болуын керек. Романдағы тұтастықты осы кейіпкер ұстап тұрады. Оқиға Комсындар отбасының қасіреті төңірегінде өрбиді. Бұл әулеттегі әр адамның өз қайғысы бар. Бенч ағайынды Комсындардың кенжесі. 33 жаста. Бенчдің бейнесі арқылы Фолкнер сол кездегі Американың ахуалын бергісі келді. Қоғамда болып жатқан өзгерістер, қара нәсілділердің азаматтық құқы деген толып жатқан тарихи жағдайларды қалай таразылап, қалай қарай бет алуды білмей, абдырған елдегі азаматтардың көбінің ахуалы Бенждікіндей болатын. Тағы Квентин, Джейсон және Кедди деген кейіпкерлер бар. Олар да романның келесі бөлімінде оқиғаны баяндайды. Бұл шығарманың күрделілігі де осында. Әр кейіпкердің өз көзқарасы бар. Барлығы аласұра бірдеңені іздейді. Фолкнер нақұрыс адамның баяндауы арқылы оқырманды оқиғаға тыстан қарауға үйретеді. Оқырман болып жатқан жағдайдың барлығына көзқарас білдіре алмай, дал болады. Себебі оқиғаны ақыл естен жұрдай адам баяндап отыр. Романның екінші бөлімін Квентин баяндайды. Ал оның баяндауы Бенждікіне қарама-қарсы. Ол жанияда болып жатқан оқиғаларды таразылай алады. Оқырманды өзіне сөндіре алады. Екі бауыр да қарындасы Кеддидің алданып қалғанына қапалы. Кедди әулетті ұятқа қалдырды деп есептейді. Ұятқа қалу қоғам алдындағы жауапкершілік. Әйтпесе екі аға да қарындасының жылағанын қаламайды. Бұл романда бауырмалдық пен қоғам алдындағы жауапкершілік арпалысып жатады. Тіпті өлімнен ұят күшті деп есептеген Квентин өз-өзіне қол жұмсайды.
Кедидің кіші бауыры Джейсонның тұлғасы бөлік. Ол оң жақта отырып босанған Кедигі тым қатал. Оның қызын да темірдей тәртіппен тәрбиелемек болады. Бұл әулетте түрлі оқиғалар болып жатады, бірақ өз өсірген қыз да анасының жолын таңдайды. Ал боп жатқан оқиғалардың себебін ешкім де түсінбейді. Адам және қоғам. Ақыл есі дұрыс адам қоғаммен арпалысы бөтет. Қоғамның талаптары жоғары. Оның барлығын өтеу мүмкін бе? Алданған әйел. Қорғансыз нәресте намыс қой бауырлар. Бір отбасындағы оқиға арқылы жазушы солтыстағы америкалық танымды берді. Ендігі кезекте Фолкнер замандағы адамдардың ой пайымы мен саралауы қандай болды деген сұраққа осы шығарма таптырмайтын жәдігер еді. Бұл романда оқырман да шығармашылықпен айналысады. Әр кейіпкердің баяндауына мән беріп, оқырман өзі ой құртуы тиіс. Мен гуманистер мектебінен шыққанмын. Өзімнің осыған сенгім келеді. Бұл маған ұнайтын жалғыз мектеп. Уильям Фолкнер. Оны Американың оңтүстік аймағынан шыққан жазушы дейміз. Сол аймақтан шыққан оның жерлестері жазушыны ерекше қадірлейтін. Бірақ уақыт өткен сайын, жазушының танымы толысып, тұлғасы қалыптасқан сайын жерлестері оны жатырқай бастады. Оған себеп Фолкнердің сол оңтүстік аймақта орналасқан қара нәсілділердің азаматтық құқы туралы пікірлері болатын. Жерлестері осы пікірі үшін жазушыны сатқын деп жазғырды. Тіпті бірге туған бауырлары да Фолкнерді түсіне алмады. Үңгірдегі шуақ, құрғақ қыркүйек, қызыл жапырақ деген шығармалары нәсілдік бөліну мен шеттету мәселесіне арналған еді. Қазіргі Америка оның «Тамыздағы шұғыла» деген романын жақсы қабылдайды. Тіпті жазушы Абрам Аке романында оңтүстік аймақ тұрғындарының нәсілдік қана емес, жер ананы игерудегі әрекеттерін ашып жазады. Фолкнер көп жазды. Сосын шығарманы жылдам аяқтайтын. Мәселен, жазушының үш аптаның ішінде жазып бітірген «Ғибадатхана» деген романы бар. 1931 жылы ақшадан таршылық көрген жазушы осы еңбекті жазады. Бұл кітап ең сатылымды роман болады. Фолкнер мен Хемингуэй арасындағы пікірлер қайшылығы туралы әдебиетшілер әдемі әңгіме өрбіткенді ұнатады. Эрни үнемі Уильямның бұрқыратып жаза беретінін сынайтын. Стилі бөлек жазушы Эрнест сөйлеміне де өзінше мін тағушы еді. Байғұс Фолкнер, ол үшін мен ақ үлкен сезімді білдіру үшін көп сөз керек деп ойлайды ау. Ол мен 10 бакстық сөз білмейді деп ойлайды. Білемін. Бірақ олардан көне, қарапайым, мәнді сөздер бар. Мен соларды қолданамын. Эрнест Хемингуэй. Эрнест пен Уильям арасындағы тартыс сол замандағы әдебиетшілерге таптырмайтын тақырып еді. Екі жазушының бірімен кездесу өткізе қалған студенттер де осы тақырыпты қозғай беретін. Қалай дегенмен, екі жазушы әдебиет майданында бір-бірімен егеш жүргізген. Осылайша бірін-бірі қайрап отырған. Қайрамаса, екеуі де осындайлық деңгейге жетермет. Бір қарасаң, бір дәуірде өмір сүрген қос жазушы бір үшін бірі туған сияқты әсер қалдырады. Хемингуэйде мінез жоқ. Адамды сөздікке үңілуге мәжбүрлейтін бірде-бір сөз жазалған жоқ. Фолкнер. Атағын аспандатқан романның аты шу мен хахар болғанымен, жазушының өмірі үнсіз аққан өзен сияқты. Удашу әдеби ортаны Фолкнер оншауына та бермейтін. Саяси митингтерге де қатыспайтын. Әр романын аяқтаған соң жазушы мереке жасайтын. Ол мерекеге ешкім келмейді. Жоқ, ол ешкімді шақырмайтын да. Тіпті Джон Кеннедидің өзі оны түстік асқа шақырғанда былай жауап қайырған деседі. Оған мынаны жеткізіңдер. Соншалықты шалғай жерге түстену үшін алып ұшып бара қоятын жас адам емеспін. Мен қартайдым, Фолкнер. Жазушы Эстелді ұмыта алмады. Әйел кейіпкердің образын жасау кезінде Эстелге деген реніші көрініп тұратын. 1929 жылы Фолкнер Эстелге үйленді. Арман болған Эстел кеуінен ажырасқан еді. Тағдыры екі жолға бөлініп кеткен қос ғашықтың 10 жылдан кейінгі қауышу еді. Бұл кезде жазушының жағдайы қиындап кеткен еді. Фиджеральд пен Хемингуэй сынды жазушылармен бәсекеге түсу
Фолкнерге оңай болмады. Джилл деген қызы дүниеге келді. Әкесі қайтыс болған соң, қалтасы тесік Уильям анасына да қарайлауы тиіс еді. Ол түнде қара жұмыс жасап, күндіз жазу жазды. Жұмыс арасында қолы қалт етсе, жазуға отыра қалатын. Осылайша ол «Ажал құшқанда» деген романын аяқтайды. Бұл шығарма фарс пен трагедияның арасындағы адамның тағдырын көрсеткен еңбек болды. Сәл әлсіздік танысаң, өмір адамды сындырып жіберуі мүмкін. 15 адамның монологынан осыны түсінесің. Жазушы туғаннан өтірікші. Егер адам ойдан құрастыра алмаса, жазушы да бола алмас еді. 1932 жылдың 7 мамырында бір киностудия жазушыға жақсы бір ұсыныс айтады. Фолкнер «Ғибадатхана» романын киносценарийге айналдыруы тиіс еді. Кино өндірісі туралы ештеңе түсінбейтін жазушы қызу жұмысқа кірісіп кетеді. Фолкнер жазушылықпен айналысып жүрген 10 жылда тапқан ақшаны 1,5 айда ғана жинай алды. Бірақ бұл жұмысты жазушы тұз шахтасындағы қара жұмыс деп атаған. Себебі кино өндірісінде сценарист ешкім емес. Ол жердің әміршісі продюсер. Қиялы ұшқыр жазушы сценарист кезінде мүмкіндіктері мен ұшқыр ойын тізгіндеп отырады. Тамыш шұғыласын жазушы осы қарбаластың арасында жүріп жазды. Сценарист Фолкнер тапқан таянғанын жинақтап, бауыры екеуі әуе циркін ұйымдастырады. Несі бар? Фолкнер ұшқыш емес пе? Демек ол әуе құпиясын біледі ғой. 1935 жылы бауыр отырған ұшақ көктен құлап түседі. Осы оқиғадан кейін ол өзін өмір бойы кінәләп өтеді. «Авесалом, Авесалом» романын ол осы кезде жазды. Авесалом – Інжіл мифіндегі кейіпкер. Мифтік тінді сақтай отырып, ол тағы да оңтүстік аймақтағы тақырыбын аллегориямен жеткізді. Я, оңтүстік аймақты ол аямай сынайтын, бірақ жек көргеннен емес. Ол туған жерін сүйетін. Қорқыныш адамзат арасын кезіп жүрген ең жиіркенішті құбылыс. Сондықтан мен оны өз өмірімнен қуып жібердім де, жүрегімді адамдарға деген махаббатқа толтырдым. Фолкнер. 40-шы жылдары Фолкнер аз жаза бастайды. Киностудияда жұмыс жасайды. Оған қоғам қайраткер болған ұнамайтын. Бірақ соңғы жазғандарына да көңілі толмайтын. 50-шы жылы ол Нобель сыйлығын алды. Фолкнер шығармашылығын Америкаға қарағанда Еуропа жұртшылығы алдымен мойындаған. Сондықтан ол сыйлық алғанда баспасөз, онсыз да сұрқайы өмірде романдары езу тартқыза алатын автор алғанда қуанар едік деген сыңайда мақала жарияланып жатты. Нәсілдік тақырыпқа барып, адамдардың бөлім-бөлін қалаған, қара нәсілді кейіпкерлерден де танымды образ жасаған, шығармасындағы кеңістікті үндістердің сөзімен атаған Фолкнерді өз қоғамы қабылдай алмай жатқан. Бұл сыйлықпен мен емес, еңбектерім марапатталып жатыр. Даңққа бөлену үшін еңбектенген жоқпын. Мен адам жанының біз байқай бермейтін детальдарын аңдып өттім. Адамның сынбайтын рухын зерттедім. Бұл машақатқа менің терім мен мұңым сіңді. Жылқы еркіндіктің, қиялдың символы. Сатқындық көргенде, өзін сатқын деп басқалар жазғырғанда, жазудан қажығанда Фолкнер атқа қонатын. Томаға тұйық болмысы мен жалғыздығын ол осылай ат үстінде тербететін. Бір күні жазушы тағы да жылқының жалымен сырласқысы келді. Сүйтті де атқа қонды. Бірақ ол аттан құлады. Сол құлағаннан еңсесін тіктемеді. 1962 жылы 2 шілдеде 65 жасаған Фолкнер көз жұмды. Жүрегімнің түбіне терең бойла. Абай, керені уақылда әзілге орын жоқ. Шекспир, бас асауға жез ноқта. Әуезов, елде жоқ рух, ақын сөзіне қайдан келсін. Байтұрсынұлы.